302 туризм Уәлибаева Бақтыгүл. Жігіттер, ойын арзан, күлкі қымбат. Екі нәрсе ғой сыр мен сымбат. Арзан жалған күлмейтін, шын күлерлік. Ер табылса жарайды, қылса сұхбат. Кейбіреу тыңдар үйден шыққанынша, кейбіреу көңіл қойып ұққанынша. Сөз мәнісін білерлік кейбіреу бар, абайлар әрбір сөзді өз халынша. Шын көңілмен сүйсе екен кімді сүйсе, бір сөзімен тұрса екен жанса күйсе. Қырмызы, қызыл жібек боз балалар, оңғақ болдай бұлғайды бұрдым десе. Керегіс бозбалаға талаптылық, әртүрленер мінез, жақсы қылық. Кейбір жігіт жүреді мақтан қылып, сыртқа пысық келгенмен сөзге сынық. Кемді күн, қызық дәурен тату өткіз, жетпесе біріңнің сөзін бірің жеткіз. Күншілсіздік тату боп шын көңілмен, қиянатшыл болмақты естен кеткіз. Бір жерде бірге жүрсең басың қосып, біріңнің бірің сөйле сөзін тосып. Біріңді бірің ғизат құрмет етіс тұрғандай бейне қорқып жаның шошып.